бүгінге дейін жер шарына сан мыңдаған адам балалары келген, адамзат баласы. Соның ішінде өте бір таңдаулы адамдар да келген, оларды пайғамбарлар деп атаған. Хадистерге қарағанымызда 124 мың пайғамбар, 224 мың пайғамбар келген деп деректер кездеседі. Осы алғашқы пайғамбар тізбегі Адам атамен басталса, соңғы пайғамбар Мұхаммед Мұстафа алейхиссалам болып табылады. Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның үлкен ерекшелігінің бірі ол пайғамбарлардың соңғысы, соңғы пайғамбар болып келу мәселесі. Әрі осы өте бір таңдаулы пайғамбар болуы. Құран Кәрім бойынша пайғамбардың мадақталғанын білеміз. Сенің бойыңда өте бір жандай адамгершілікті, өзгелерге үлгі болатын қасиеттер өте көп деп сол мағынада келетін аяттар бар. Осы тұрғыдан келген кезде Құранның өзінде де мақтауға ие болған осы бір кісінің бойында шынымен де өмір сүру үлгісінде мұсылман үмбетіне тіпті бүкіл адамзатқа үлгі болатындай көптеген жақсылықты қасиеттер көреміз. Біз бүгінгі күні қоғамда айтып жүрген мейірімділік, жанашырлық, толеранттылық, өзге дін өкілдерімен жақсы қарым қатынаста болу, ата-анаға жақсы қарау, өз жақындарымен, туыстарымен дұрыс қатынаста болу, өзің еліңе жанашырлық сияқты көп деген қасиеттерді біз бүгін қол жеткізе алмай дәріптеп атқан қасиеттерімізді барлығын осы Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның өзінің өмірінде жүзеге асырғанын көреміз. Көптеген еуропалық ойшылдар осы бір тұлғаның жасаған ісіне әлгінге таңғалатын айтуға болады. Сондықтан Мұхаммед пайғамбар алейхиссалам деген уақытта біз Мұхаммед деген аттың мақтаулы деген ат екен және соған сай бір мақтаулы ғұмыр кешкен сондай бір таңдаулы тұлғаның өміріне көз жіберетін боламыз. Кішіпейілділігі, кім өзін кішіпейіл ұстаса, Алла оның абыройын биіктетеді дегенде, кім өзін зор ұстайтын болса, тәкаппар ұстайтын болса, оны Алланың төмендететіндігі осы хадистерде айтқанын көреміз. Өзінің өмірінде де әрдайым жарлылар деп кедейлерді бөлмегенін көреміз. Әрқашан жаңдай төмен тап өкілдерімен бірге болып, солардың жаңдай қажеттіліктеріне көмек беріп, қолынан келгенше сөйткенін көреміз. Тіпті Құран Кәрімде рахымдылық жаршы ретінде жібердік дегенін көреміз. Осы бір аяттан да Мұхаммед пайғамбардың үлкен кісілерге де мейірімділікті насихаттағанын көреміз. Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның тіпті қоршаған ортаға, жан жануарларға да бір мейірімділікті ерекше насихаттағанын көреміз. Мұхаммед пайғамбарымыздың өмір сүру үлгісінде шын мәнісінде де өте бір адамгершіліктің озық үлгілерін кездестіруге болады. Бұл тұрғыда елімізде соңғы жылдарда тәуелсіздіктен кейінгі уақытта көптеген кітаптар шықты. Шүкір деп айтуға болады. Яғни Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның тұлғасын танытуда әртүрлі жақсы-жақсы мазмұнды кітаптар шыққанын айта аламыз.